Өңір мектептеріне 200-ге жоқ педагог жетіспейді. Математика, физика, орыс тілі, химия, биология мен ағылшын тілі пәндерінің мұғалімдері қат. Жылдың соңына дейін облыста 15 жаңа мектеп ашылады. Осыған орай мұғалімдерге деген сұраныс әлі де өсуі мүмкін. Әсіресе Әйтеке би, Қобда, Қарғалы, Ырғыз бен Ойыл аудандарында педагог тапшы. Өткен оқу жылында 12 мектептің қызметі аудан әкімінің қаулысы негізінде тоқтатылды. Енді Байғанинде, Қарғалыда, Мартөкте, Мұғаджарда, Темір аудандарында 6 мектеп қайта құрылып отыр. Ол Қарғалы, Қабда, Мартөк, Мұғаджар, Темір және Алға, Әйтеке би аудандарында. Және бір осы аудандарда Алға ауданында Алға мектеп балабақшасы қызметін тоқтату жөнінде аудан әкімінің қаулысы қазіргі таңда дайындалуда. Екі мектеп үш тілде білім береді. 74 пилоттық мектеп ағылшын тілінде. Оқыту элементтері бойынша эксперимент режимінде 7 гимназия бар. Және 15 мектеп гимназия, және 5 лицей жұмыс жасайтын болады. Жалпы біздің облысымыз бойынша 201 мектеп, яғни 50,5% бұл шағын жинақталған мектеп болып табылады. Білім саласына жыл сайын бюджеттен қыруар қаражат бөлініп жатыр. Жоспарға сай биыл 64 мектеп күрделі жөндеуден өтуі тиіс. Ол үшін 1 миллиард 590 миллион теңге қаржы қарастырылған. 13 мектепке 106 миллион теңге көлемінде қосымша қаражат бөлінді. Облысымыздың бас ұстазының айтуынша, білім беру ұйымдарында жөндеу жұмыстары толық аяқталған. Мектептер оқушыларды қабылдауға дайын. 2018 жылдың жазғы айларында 64 білім беру нысанында жөндеу жұмыстары жүргізілді. Ол үшін 1 миллиард 590 миллион теңге қаражат бөлінді. Қазіргі таңда енді барлық білім басқармасының қызметкерлері аудандарда, осы Ақтөбе қаласындағы осы құрылыс жөндеу жұмыстары жөндегі жұмыстарды қазір бақылауда. Өткені көптеген жұмыстар мінекей бүгін ертең 31 тамызға шейін түгел аяқталып болу керек. Оқулықтар бойынша, оқулықтар енді өздеріңіз куәгерсіздер, енді биыл бұрынғы жылдарда үлкен ажиотаж болмау керек. Ләззат Оразбаеваның айтуынша, мектеп оқушыларын оқулықтармен қамту ойдағыдай. Биыл 3, 6 мен 8 сынып оқушылары жаңартылған бағдарлама бойынша білім алады. Оқулықтар тегін, ал жұмыс дәптерлерін әр атана өз қаражатына сатып алуы тиіс. Школға галстуктар, ақша аз, өбір көп. Адамдардың айлықтары кезінде берілмейтін шығар, соған байланысты кейбір кедергілер бар. Барлық жұмыстар жақсы жүріп жатыр. Қазір базарларда мектеп жәрменкесі қызып тұр, ата-аналар әлі балаларын толық киіндіріп болған жоқ. Оқу құралдары да түгел емес. Қолы қысқалар оқу жылы басталып кеткеннен кейін де жыртығын бүтіндеуге мәжбүр. Жанар Датқызы, Алексей Оразов, Тәулік.